Қазақстан әйелдері зейнетке 58 жасында шығуы мүмкін. Сенат депутаты Дана Нұржігіт үкімет басшысына зейнет жасын қысқартуды ұсынып, депутаттық сауал жолдады. Сенатор әйелдерге жұмысын жалғастыруға таңдау құқығын беруді де айтты. Тілшіміз Айнұр Қуатқызы жалғастырады. Бұл мәселе зейнет жасына жақындап қалған әр әйел үшін маңызды екені анық. Бүгін сенатор Дана Нұржігіт өзекті мәселені қайта қозғады. Депутаттың сөзінше Қазақстандағы азаматтардың өмір сүру жасы пандемиядан кейін төмендеп кеткен. Сондықтан жағдайды қайта қарап, оң шешім қабылдайтын кез келді дейді. Осыған дейін қазір күшіне енген заңда 63 жаста әйел зейнетке шығу керек дейді, және өмір сүру жасы 71 жас. Сонда бар жоғы өмірдің қызығын көруге бізде 8-ақ жыл бар ма? Бұл өз азаматтарымызға деген не деген мейірімсіздік. Үкімет бүгінде қарастырып жатыр, ауыр мамандық иелерінің зейнетке шығу жасы өзгеру керек дейді. Менің ойымша, дәл бұл жерде бөлек-бөлек қарамай, әйелдердің зейнетке шығу жасында дәл осы жерде қарап, осы мәселені ілгерілету, тездету керек сияқты. Менің ойымша, бұл мәселенің шешімін күткен азаматшалар өте көп. Қолданыстағы заң бойынша әйелдердің зейнетке шығатын жасына 2018 жылдан бастап жыл сайын 6 ай қосылып келеді. Осылайша әйелдердің зейнет жасы ер азаматпен теңестіріліп 63 жасқа жетеді. Ширек ғасырдан аса еңбек етіп, енді немере бағып үйде отырар сәтте таңнан кешке дейін жұмыста жүру әйелдердің көбіне қиын дейді мамандар. 63 года разве возможно это бегать с детьми? Көптеген тәрбиешілер зейнетке шығу мүмкіндігінен айырылды. 63 жаста кішкентай балалармен қалай жүгіріп жүреді? Егде әйелге әр балаға қарап қана қоймай, оларды ойнатып бірге жүру деген өте қиын. Бір емес 20 балаға жауап береді. Сенатор Дана Нұржігіт қазақстандық әйелдердің жұмысы мен өмірін әлемдік стандарттармен өлшеуге болмайды дейді. Мысалы, Жапонияда аналар 65 жаста зейнетке шығады. 5 жыл ерте кетем десе де өз еркі. Себебі күншығыс елінде өмір сүру ұзақтығы 87 жасты құрайды. Қазақстандық әйелдердің зейнеткерлік жасын ұлғайту туралы шешім 2015 жылы қабылданған. Онда әйелдердің орташа өмір сүру ұзақтығы 71 жас деп есептелген. 2021 жылы бұл көрсеткіш 70 жас деп төмендеді. Ал 2020 жылы пандемияға байланысты елімізде өлім жітім 22%-ке өсіп кеткен. Зейнетке жасын төмендету қолдайды. Төмендетсін. 55 жас Қазақстанның әйелдеріне нормально. 63 өте көп. Әйел адам көп жұмыс қызметтен бөлек үй жұмысы да бар. Баланың тәрбиесі деген сол секілді. Жергілікті қалалық жерде емес, аудандық жерде, ауылды жерлерде жұмыс істейтін кісілер бар. Олардың шаруалары өте көп деп ойлаймын, үй шаруасы сондықтан жасын төмендету керек. Бұл мәселе бұдан бұрында парламент қабырғасында бірнеше мәрте қаралған болатын. Депутаттың сауалына үкімет құлақ түрсе, бұдан былай қазақстандық аналар зейнеткерлікке 58 жастан бастап шығатын болады. Аналардың ендігі үміті үкіметте. Айнұр Қуатқызы, Ерзат Зайтхан, Хабар 24.